1993 жылғы 19 қаңтарда Қазақстан Республикасы қарулы күштерінде тәрбие және әлеуметтік құқықтық жұмыс жөніндегі командирлердің орынбасарлары институтын құру туралы Қазақстан Республикасының президенті жарлығына қол қойылды. Бүгін Қазақстан Республикасы қарулы күштері тәрбие және идеология саласы институтын құрылған күніне орай мерекелік шара өткізді. Бүгін 19 қаңтар тәрбие құрылымының офицерлеріне 31 жыл толу мерекесіне орай қорғаныс министрінің бұйрығымен майор шенін мерзімінен алдым. Бұның барлығы жеке құрамның маған бірге жасаған, бірге жеткен беделіміз. Алда қойған тапсырмаларды барлығын бұлжытпай орындап, тек қана тәрбиеші офицерлердің, тәрбие құрылымының офицерлерін беделін арттыруға, алға шығаруға тырысамыз. Тәрбие және идеологиялық жұмыстар дамыту жөнінде жеке құрам мен бөлімде көптеген сабақтар өткізілуде, практикалық тәжірибеде барлығын өткізіп, видео роликтар көрсетіліп, осы қазіргі ең біріншіде ел президенті жоғары басшымыздың айтылған сөздерін барлығын жеке құрамға жеткізуге тырысамыз. Іс-шараға қарулы күштер түрлері бас қолбасшыларының орынбасарлары, өңірлік қолбасшылықтар әскерлері, әскер тектері қолбасшылары, қорғаныс істер жөніндегі департаменттер, әскери оқу орындары, сондай-ақ тәрбие және идеология жұмыс жөніндегі тұрақты жауынгерлік әзірліктегі әскери бөлімдер бастықтары, Абай өңірлік гарнизоны әскери бөлімдері мен мекемелерінің офицер тәрбиешілері қатысты. Мен кішкентай кезімнен әскери бағытта оқығым келетін. Сол себепті жастарбазда оқимын. Жастарбаздың пайдасы. Сен тәртіпке тәрбиеледі. Сен оқыпты боласың. Сол себепті мен жастарбасында оқимын. Сол себепті мен өзімнің ұстазыма, мұғаліме алғыс айтқым келеді. Сәбит Орынбекович майорымыз біздің. Барлығына үйретіп, кішкентай кезімізден барлығына үйреткен. Сол себепті мен жастарбаз болғым келді. Біз әскери қатарға қосылуға асығыспыз. Себебі Қазақстанды қорғауға, патриот болғымыз келеді. Бүгінгі ұйымдастырылып отырған іс-шара кәсіби шеберлікті арттыруға, әскери тәрбиешілердің педагогикалық және әдістемелік даярлығын жетілдіруге, жеке құрам арасында әскери тәртіпті нығайту ісінде жүйелі жұмысты жолға қоюға бағытталған. Ботагөз Мұратқызы, Әлібек Қауысбек, Фарлан Исаков, ТВК6 телеарнасы.